Bismillahirrahmanirrahim. Türlü kesetin kuraldardan, tırmıstık maksatta paydalanatın, ötkür, üşkür zattardan jarakat alu, koldu kesip alu, jalpı, dene zaqımdarın alu sekildi jağdaylardan abay bolu kerek degen eskertu akparat tüstü. Sondayak küzdün salkındığımen kosa, terlerden su şıgıp, terleytin kezendir kredi, etpen terinin arasındağı bostıklardan suuk terler şıgat degen ақпарат алынды. Сондай-ақ дәріханаларға бауыр мен бүйрекке зиянды әсері нормадан бірнеше есе асыра әзірленген дәрілер сатылымға шығады деген ақпарат алынды. Зікір көріністе чиркөйіні көрсетіп өтті. Орыс ұлтының попы қара құлыпты шешіп жерге қалай қарай лақтырды. Кейінгі көріністе Алматы қаласының көшелерінде үлкенді трасса жолдарында қара кірпірлердің қаптап кеткен бейне көрінісі болды. Кейінгі көріністе тандыр пешке нан жабылып жатты. Өзге ұлттың әйелдері жұмыс істеп жатты. Тандырдың сыртында ою болды. Қызыл кірпіштен салынған тандырлар екен. Өзге ұлттың әйелдері тақуа киінген екен. Өте қуанышты сезімде сол нандар, қып-қызыл нандар тандырдан шығып, шығарылып, халыққа таратылып жатқан бейне көрініс болды. Соңғы көріністе аспалы көпір көрінді, үстінде кетіп бара жатқан зияратшылар лек-легіменен машиналарды көрсетіп өтті. Көпірінің бір шеті үзілейін деп тұрған бір бейне көрініс болды. Қара қойдың бас сүйегін құшақтап отырған ер адамдың бейнесі болды. Көзілдірік тағылынған екен. Жақындап қарағанымда Айболат ағаның бейнесі екен. Өте қиналыста отырған бейнесін көрсетіп өтті. Манрахим, 14-ші қазан таңғы зікірдегі ақпараттар. Өлшейтін таразы көрінді. Бір жағында кіттей бала, бір жағында әйел адам. Бала тұрған жақ жоғары көтеріліп тұрды. Аққайын тоғайдың қасындағы орындықта қазіргі заманға сай киінген ата отырды. Өз уайым қайғыға салынған. Тағы қарама қарсы бір аяғы жоқ балдақта тұрған, садақа сұрап тұрған ата көрінді. Одан үлкен өзінде малтап бара жатқан адамдар көрінді. Қараман ата қолдауын салды. Қараман ата мазарының басында бір тас сап-сары болып жанып тұрды. Қоңыр күзін келгенде жан жарасы жазылсын. Шындық іздеп келмеске кеткен күндерге уақытты кетірме. Жалған дүние опа бермес. Теріскейдің есігі жабық деген үн келді. Әйелдердегі табаннан енген суықтықтан аяқ қан тамырларының қара қошқылданып тұрғаны көрінді. Оны бір әйел заты терең ыдысқа қара тұзды езіп, аяғын салып емдеп отырғанын көрсетті. Бір таққа ұқсас орындық көрінді. Ол бос тұрды. Арқалығында жанып тұрған жұлдызға ұқсас жарық көрінді. Көшеде отырған қаңғыбастар көрінді. Азғандар деген үн келді. Абай ата белгісін салды, жыр жолдары келді. Жеті қабат жер асты, жеті қабат көк аспан, тылсымның құпия сыры көп, түйсінер көкірек көзін аш, боларсың әркез білімге аш. Болмасын ойда, мен тойдым, кеудені керіп мен білем. Білсең де қиямет боларын, нәпсіге еріп желпіндің, өтіп жатыр әр күнің, өлшеніп берген уақытың. Иманға ұйып амал қыл, түсінерсің сол кезде, не екенін бақыттың. Бір үйдің ағаш шарбағында ақ бүркіт келіп қонып жатты. Қанатының ең ұштары қара жолақ болды. Құстың басы адамға ұқсайды, өзінің жұбын іздеп жүр екен. Келесі көріністе темір қоршаудың алдында тарғыл қызыл өгізше байлаулы тұр. Арт жағынан көрсетті. Келесі көріністе Брежнев әскери киімін киіп алыпты. Екі қолын жайып келе жатты. Қаптаған адамдар бәрі сол кісіге қарай қолтығына кіріп жатты. Солардың ішінде жігіттер квартетіндегі жігіттері болды.
Luqman joldasıp boldı, mäz bolıp kulup turgan körnüs boldı. Kelesi körnüste toluqşa kelgen basında sarı kalpağı var. Bir adam maldas kurup oturdu. Bul kim degende Jan Biis Bi degen ün keldi. Kelesi körnüste bir batır köründü, eki kolunda eki kılıç. Jattıgıp jattıq kılıçtı eki kolmen aylandırıp neşe türlü kıymıldar körsetip jattı. Bekit ata koldağı menin tautasta aralaganda kiyiktin tastap ketken kumalağının özü yem boladı. Alıp onu kaynatıp sonun suun jaralarga jağıwa boladı. Mına kazırgı kezde tigişektegi aurulardı sol kaynatılgan kiyiktin kumalağının kaynatılgan su arkılı tazalauğa boladı. Onun roldarın özlerin sırap bilüge boladı. Sebebi koyanın kumalağı dalada ösken her bir özlerinin aynalağında zürgün mal kozu olsun, laq olsun. Solardın en bir jağı kumalaqtarına deyin yem boladı. Qazırgı kezde maldın önümün köbeytemin dep her türlü dəri dərmekter beru arqılı qazırgı kezde köp kundılıqtarın joğaltıp jatır. Endi sonu qaytarıp alıñdar ata joldıqtar. Sender onu elge anıqtap, nıqtap, sırap onu qalay paydalanım kerek ekendigin jariya qılıñdar. Mine senderdin bir jarqın joldarın osu. Bismillahirrahmanirrahim. Tili joqtıñ dili joq. Keme apatı qaytalanuda. X köbeytu Y teñ boladı neşe degen esep keldi. Keles körüniste ülken döngülük tolğan ay köründi. Aydın sırt ortasından kılıç şaqta jalpaq temirmen oralıp tur eken. Aydın ortasında terize tur eken. Burunğı kezdeki terize, terezenin 4 aynegi bar eken. Keles körüniste bir taq köründü, taqta oturgan patşa. Bıraq da ol patşa toprağdan jasalgan eken. Qatta jel soqqanda sol patşanın müsünü tarqap ketti. Jelmen birge uşıp ketti. Körünsük boldı, ata joldıktardı körsetti. Darga köp adamdar orda jağalap, jastar, orta jastağılar, kariler, köp ulttık adamdar, köp ulttık adamdar özlerinin kiyimderin kiyip sal dastürünü dariptep kiyinip jürgenin körsetti. Kiyinip ordağa kelgenlerin gördüm. Halık lap beredi. Akku sunkarlar derecelerinde bilim ilim men arttırınlar de dep ketti Jambulata. Kol önerdi men gerip 8 kırlı bir sırlı bolıp sata jolun bikke örletüge lös kosundar dep ketti ağıl geldi. Laygilde tababar vaqtları kişi kelgen konaqtar 21 аруақтары жылап аладан үмітте ұрпақтарын тосуда ата жолға келсін деп келеді деп Алланың алдына тілеуде аққу қызыма аманат артуда Құран хатым құрбандық бастарын көтеріп жетелеп уағыздап дастырхан арқылы саналары ашылады деп кетті Жамбылата. Бүгін Саурық Батыр баба ордасында шырақта ортада үлкен бүркіт отырды. Бүркіт ұшайын деп емес, бір ортада бір сондай суға түсіп қалған бүркіт сияқты ма, сондай болып отырған кезде қыздар батаны дайындалып, бата бастаған кезде барып аталар қаттап келді. Бата басталып айта бастаған кезде бүркіт қанатын қомдап жоғарыға өрге қарата ұшып кетті. Бағана көргенімнен гөр мен қана риза болып ұшқан сияқты болып көрінді бүркіттің ұшқанын. Аталар, апалар барлығының аруақтары алдарына тіз қатар тізіліп тұрды. Гүлбақтың алдында апасы отырды кимешекпенен, артынан басында түлкі тымағы бар үлкен атасы арт жағынан қозғалып тұрды. Ал отырғандардың барлығының бастарында нұр төгіліп тұрды. Нұр деген бөлек-бөлек, әрқайсысына бөлек-бөлек нұрды көріп тұрдым.
Бұл жаман емес батаның барлығы жақсы өтіп, тамаша өтіп атты. Соның кейін бір сымды көрсетті. Электрдің кәдімгі тоқ жүретін жүйесіндегі сымды. Сендердің деді, тек қана мынау ақпаратты отырған кезде үйлеріңде де алып отыруларың керек. Өшірген кезде өшіп қалып, жаққан кезде жағып сөйлеген сияқты емес. Ақпарат сендерден еш уақытта үзілмеу керек деген сондай көріністі айттым, амаған қалкен ақпараттың үзілмеу керектігін ескертті. Сондай осылайды көрдім осы отырыстарда. Басқа көп аталардың бата беріп, батаға қол жайып, әрқайсына бөлек-бөлек батаға қол жайып жатқандарын көрдім. Асаған құр ерікше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Ордаға ванға жегел жаулығымен орданы аластады, қаралық сылып түсірді. Әлем батпаққа белшесінен батты. Алла тағыла жазаламай тұрып, адам баласына тағы бір мүмкіншілік бермекші. Ол мүмкіншілік қазақ деген халықтың басқа халықтарға көшбасшы болуы. Жаратушы оларға елде жоқ зікірді берді. Сол зікір арқылы олар әлемге шықпақшы. Шындығында қазақтар мұны өздері ойлап тапқан жоқ. Бүкіл жаратылыстың иесі Алла тағала құрып берген ұлы жоба мен іс қылмақшы. Қан төгіссіз қару көтермей зікірдің күшімен бүкіл әлем тылсымдығын мен зікірмен жөнге салу. Бұл ірі жоба аруақтардың көмегімен жүзеге асады. Ел ішінен жаны қысылып қыспаққа түскен көріпкел бақсы емшілер шығады. Олар өз аруағынан қолдау алып, жоба бойынша іс атқарып осы заманның қиыншылығын шешіп береді. Әрине оңай емес. Ел билік пен аруақ тарапынан да көп талаш тартыс бастан кешіреді. Аны Құдай дегендер ғана бұл жолда жеңіске жетеді. Талас пен тартысты бастарынан кешіре отырып, түптің түп аталы жолдықтар жеңіске жетеді. Бұл жолда сертіне берік Құдайдан ан қорқатындар ғана беттен көрінбек деп кетті Ван Гажей. Бір Алланың атымен бастаймын. Бүгін көріністе зікір үнімен омыртқа бойын көрсетті. Сосын қан тамырлардың ішін көрсетті. Бір омыртқаның бойында бір жерге келген кезде қаралықты, тіреліп тұрған қаралықты қанымды томпайтып ісірді де, сосын ол жарылып кетіп аппақ ауа секілді кеңістікке айналды. Сонда омыртқадан жаңағы қысылған кезде асқазанды да қысып жіберді. Екінші көріністе таулы жер, етегінде теңіз, таудың үстінде үш бұрышты, тік төрт бұрышты кристалдар үйіліп тұрды. Таудың етегінде соларды күзетіп тұрған жауынгерлер болды. Осындай ақ. Тас жол бойында кептеліп тұрған көптеген жүк, жеңіл көліктер тұрған көрініс болды. Үнгелді, нөсер жауын арты мұздақ болып, жолда жүру қиындық туғызып, жолдар жабылар деген. Исатай Батыр бабадан ақпарат. Тыр біткеннің бәрі бас көтеріп, тылсымнан қорған қалып қазақ жерін күзетке тұрды бұл таңда. Жер қайысқан сынақтар болып, жер бетінде толқу жүріп, алыс жақын шетелдерден ағылатын халық бар паназ деп қазақ жерінен. Елдігін ұстанып елінің салтыменен дәстүріне бет бұрып, адамзатқа үлгісін салып, тегін тауып жалғанып, еш жиған пенделер ағылар аталы жолына атар таңында. Әлемде болып жатқан қиямет қайым белгілері бір Алланың бұйрығымен болып бір жатқанын ұғынар емес адамзат баласы. Қазақ жерінде шарпып өтер түрлі сынақтар болып бейнеленер табиғи апаттар, тау көшкіні, су тасқыны орын алатын кез болар. Жер-жерде жастар көтерілісі орын алып, билік басы тығырыққа тіреліп, жол іздейтін кез болар, халық талабы орындалар. Су, от, тоқтан келетін сындар болар, кей өңірлерде арты шығын болып, зардап шегер халық бар. Қазақ ішінен халық оянып, тура жолын іздеп, ақиқатқа қол жеткізетін кез болар деген үн келді. Танзы кірі Пір бекет ата сан сапар есебімен, білсе өлшеуін себебімен, қыншылтар адамды қаралық үштей тоншып болап, қарғадай қарқылдап жетесі жоқ басы бар, ойы таяс ақылы кем, сән мен пәнмен шықамап, жарқыраған жұлдыздай, маңдайы сорғандай, өр көкірек соқырдай, көрсе де өшкен оттай, мән мен мәнсіз ат таластай, ақ пен қараны таласқандай, көпті сөгіп, өзі солып, бір жоқ қой болған дүлдірі.
Akşam zikri, Gauharanda. 200 pendenin 7 aram ısı dal, ər ısine ınğaylar kıyanat bop tırsa da. Bas paydasın jaratır. Biyik koyup baskadan, naqaqtan jaza tağınıp, qara betken iyi olmaz. Qam kümül pende kaşanda ayaqa basar ər ısın. Bolğanın şala ilimdi ұғынбайды bilmeydi. Bayansız bolmaz dünyası tırlalsız keler aqılı 200 pendenin. Korluk bolar körgeni, jemtik bolar jegeni. Boyuna şam juutpas, minsiz bin dep bolarmas. Zikir bastalğanda Qaynazar ata, Jambol ata, Sügür atalarda körsetip ötti. Kelesi körniste bir ağat, bir küreng at köründi. Ağat küreng atta erkeletip, turğanday bastarın tüystürüp alıptı. Ağattın kanatı bar eken. Kelesi körniste jaunger kız közdep sadağın tartıp kep jiberdi. Jebesi suldap kele jatırmağan qaray. Men qırındap tura kaldım. Jebe kasımdan ötüp bara jatır. Altımda atka mingen iki batır köründi. Temir sauıt kigen kolunda nayzası var adam jebeni nayzasımen kağıp tüsürdü. Temir sauıt kigen adam Ağjoltay ağa, ağa boldı. Bismillahirrahmanirrahim. Zikirde kelgen akbarattar. Adamlar tamaktanatın alumentti orındağı ayır kasıqtın aralarına, kustarına koldangan adamların silekeyi tağı basqa zattarının kaldığı juğumdalıp kalıp koyatındıktan ol kanşa juğamende ziyanı öte köp. Adamın jalan ayağı köründü. Bakayları jıbırlap kozgaldı. Bakayjak tabanın astı bakayları men birge karayıp durdu. Kol göründü. Sausak ben alakanın tülüsken tüsü karayıp ketken eken. Hazırgı jasalgan zattar jani adamlar sırtı jıltır, işleri kaltır. Her bir adamın tek ağaşı boladı. Sol tek ağaştın kuat alıp ösümen korap öşüü her adamın jasağan amalına baylanıstı. Jaksı amal jasap taqvalıqtı mengerse tek ağaşı kuat alıp ösüp körkeyip küldenip маңына саясын төгеді. Жамандық жасап күнәлі істермен айналса, тек ағашы қорап жоғалады. Қиқулап құстар қайтқаны күз келгеннің белгісі. А әрпі сағат стрелкасының бағыты мен бағыттасы толық бір айналып шықты. Бисмилляхиррахманиррахим. Келген ақпарат. Хазірет Султан еліңнің діңгегі. Султан бейбарыс көтерер рухыңды. Түкті шашты әзіз. Баба жүрек түгін түртер. Бала би билігін арқау етер. Өмірдің қызығы да, шыжығы да өтер басыңнан. Белді буып кірсер әлі іс алда. Бір тұрып, бір сүрінер. Мен деген азамат. Ескерт, мойымасын, алсын қамал. Ер жігіттің мойында шірген бе арқан. Елді кезіп батыр, ел қорғаған. Бой түзе, іс баста, ұрпақтан ұрпаққа аманат, берік ұстап. Белді буып, ту желбіресін аспанда. Қарашаны қолдау түсті. Әрбір әйел пендесі өзінің айналасында мейірімін төге отырып, жақсылықтарды арттыра алады. Қазіргі келіп жатқан нұрдың жақсылығын, ол нұрдың адам бойындағы қаралықтарды сылатындығын көретіндер, сезетіндер көбейеді. Бірақ соның ішінде көріп келдігім ашылды, емшімін деген, дегендер де болады. Олар әрбір адамға мен сені емдеймін деген өзінің білгіштігіменен талай қателіктер жасайды. Сақ болыңдар. Себебі олардың бойындағы қаралықтар шығып жатқанда, олар өздерінің шығып жатқан қаралықтар арқылы емдейді. Себебі өзінің бойындағы күш-қуатты кіргіз алмай жатқанда артық бойдағы энергияны жұмсау арқылы арпалысады. Сол кезде мен емшімін, мен көріп көбінен деушілер көбейеді. Жердің қуат күші қазір әрбір зікір арқылы тазарып жатыр. Әрбір сал оқылған зікір аталы жолдағы зікіршілердің бойындағы жақсы қасиетті ашатын әркімге дем беретін, нұрды өзіне дұрыс қабылдай алатын, аураны
орнатады. Бірақ соны дұрыс қабылдау үшін үлкен тақуалық мейірім болу керек жүректе. Сол мейірім арқылы өзіне жүрегіндегі ақ қуатты арттырады. Ал егер аңға деген, адамға деген, өсімдікке деген, тау-тасқа деген, айналасына деген мейірімі жоқ болатын болса, ол жаңа келген нұрды қабылдай, толық қабылдай алмайды. Сондықтан әртүрлі жағдайлар болуы мүмкін деп ескертіп өтті. Тектір мақсатта, қазағым жай баса, қырылса да ойланбай, ақтыққа көз салмай, әр құбылыс маңызды шешуін іздеп шарқұрар, кінәні қыздан іздейтін қай ауылдың қызы болса, жоқты көктен іздемеген қайға қасірет келе жатыр. Кешірім таусылды, ескерту түсіп еді, дүниемен шештіңдер. Қызық қуып әлі де адасады көп пенде, қалалар тұр алда, қирандыға айналар, су тасқына ол да бар, өртпен де сыналар. Күніңде келіп жетер, ойланбайсың сен пенде. Қабанбай батыр. Бас ауыртар шаруа көп, шешімі түсіп алладан, ұлық істер істеңдер, етектен асып кете алмай, бір-біріңді шұқығанда қарап тұрған Алла бар, әр сөзіңе жауап бар, жер мен көкті түгендеген Алланың ісі бұл емес, демегін сен пенде. Жыр алыбы Жамбылдай, көп жасап көпті көрмеген, ұрпақ қарғыс жинауда, әр ісің өзіңе жүк, әр тілден шыққан сөзің таразға салса салмағы ауыр тартар. Ордаға Арыстан баба келіп таяғымен орданы аластады, қаралық сылып түсірді. Бүкіл әлем төңкіретін Алланың нығметі берілген аталы жолдықтар шама жарық келгенше жұмыс жасап жатыр. Жетістігі де бар, бірақ жетістігінен гөрі кемшін тұстары өте көп. Ең алғаш аталы жолға келгенде тау қопарардай болып, екпіндеп келеді. Сонан кейін ағаптығы басыла бастайды. Қағида ауыр тиеді, нәпсі ерік бермей, онымен толық күресуге күш-қуаты жетпейді. Өткен өмірінің жеңіл жақтарын сағынып, қиналысқа түседі. Дәл қазіргі уақытта жекелеген әркімнің де бойында қара күштер мықтап байлап тастауға әрекет жасауда. Қызғаныш деген қызыл ит тағы да бар. Мендік бой бермеген, өзім ғана болайын деген мысық тілеу үшін тырнап жатыр. Әр кімге күдікпен қарайды. Өзінің кемшілігін көрмей, жан-жағындағыларға секем ала қарайды. Сәл жетістік болса, тау қопарғандай құлшынып шыға келеді. Ертеңін уайымдамайды. Ораза десе тұжырайып, еңсесі түсіп кетеді. Жан азығын көтеру үшін пайдалы ақ Құраны мен ұстазының шығармаларын, Абай мен Шәкәрім оқысы жоқ. Анық он өлеңін жатқа білмейтініне беті бүлк етпейді. Әйтеуір ақпарат тыңдауға құлқы бар. Онда да қызық үшін топта жүріп, тырнақ астына кір іздеп, әркімге соқтығып, аталы жолдамын дейтіндер ойланар деп кетті Арыстан баба. Thank you.